Сәлем достар, бүгін мен сіздерге өзімнің дүкенімді көрсететін боламын. Видео ұнаған болса лайк басып, каналға тіркеліп кетеміз. Ал біз бастаймыз. Таң атты. Таң атқанда ең бірінші тісімді жақсылап жуайын. Жуып болдым, енді светтерді қосып шығуым керекпін. Есікті ашамын. Шам қосамын. Және өзімнің осындай розовый күшігімді тұрғызамын да қосып қоямын. Және менің қапталымда ана шетінде құрбым тұрады. Құрбымның киімдері ештеңе де алып келмеген. Құрбым, қалайсың? Жақсы, телевизор қосып қойдым. Қалайсың? Жақсы. Мына жерде менің құрбым бұл жерде тек қана сабақ оқу үшін келеді. Киімдерді ештеңе алып келмейді. Анда-санда бұл үйде қонады. Иә ма? Неге дәл солай? Давай онда. Мен есігімді ашып қояйын. Енді мен қазір өзімнің дүкеніме барамын. Киіп алайын. Күшігімді алып кетейін. Компьютерін қосып қояйын. Айтпақшы, қарным бір нәрсе дұрыс емес деп қоямын. Қарным ашып тұр екен ғой. Тамақ жеп алайын. Дайын тұрған тамақ бар екен. Жақсы болды ғой. Ойбай, ысы. Дайын. Енді түсіп, содан кейін жұмысыма шығып кетемін. Мен кетедім, енді мен осы жерден шығып кетемін. Айтпақшы, бұл жерде менің көршілерім бар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына жерде бізде комиссия әже баласы бір бала тұрады. Ал мына жерде екі кішкентай баламен бір екі осындай құрбап келер. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер балалар. Енді мен өзімнің дүкеніме кете берейін. Мінеки келдік. Менің дүкеніме таныстырып шығайын. Бұл жерде маска, бетке арналған, қияр жағатын, көздерге арналған. Ал бұл жерде кремдер және бетке шашатын спрейлер. Және мынау тағы да бетке бүйтіп жағатын заттар. Ал онда көпіршіктер әдейі көп тұрғанын, онда жатып жасайтын. Мына жерде латындай заттар. Аяғын қойып қояды. Тарайтын сондай нәрселер. Ал бұл менің өзімнің жұмыс бөлмем, яғни мында кассада және отыратын да жерім. Ал бұл жер баня. Бұл дүкенді салғаныма әлі көп күн болған жоқ. Бір айдай шамасында болып қалды. Қазір дүкеніме өте көп адамдар келеді. Осы жерге жүр. Сәлем айтсын бақызым. Сәлеметсіз. Мен ба? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіздер ме? Не қалайсыңыздар? Осы жерде бетке арналған жасайтын күшті заттар бар дейді деп естіген болатын. Енді соны жасатайын дегенмін. Ал мен барлығын жасатам, баняғыда барлығын. Бұл жерде не барсаң бәрін жасаймын. Жұмыс жоқ, құрсын. Ақшайын келіп тұрмын ғой, демаламын деп тұрмын ғой сізге. Санаусыңыз ба? Жарайды, онда анда барып екеуіңіз жайғасып берсеңіздер болады. Ақшаны қашан төлейміз? Болғаннан кейін төлейсіздер. Отыра беріңіздер, жайғасыңыздар. Жарайды. Жүр кеттік. Осы жер ең күшті жер деп естіген.
Иә, менің де құрбым осы жерден келген болатын. Осы жер күшті деп мақтап қойған. Мен деген тағдыр кішкене жас кезімізде бұндай жер болмаған. Біздің кішкене кезіміз болған жоқ қой. Ойбай, қойыңдар, істеңдер, тіпті сөйлеп те білмейсіңдер. Ойбай, өзіңіз сөйлеп қарық қылып отырмеңіз. Білмеймін не болса да. Так, дайынсыздар ма? Иә, қызым, мадан бері күтіп отырмыз. Ондай артық заттарыңызды шешіп қойсаңыздар, маска дегендей, ободок дегендей соларды шешіп қойсаңыздар. Мен мұнда шешіп қоямын. Так, шешіп болсаңыздар, керек заттар таңдай беріңіздер. Мен таңдап қойдым ана уже. Бардым сіздің лак, крем, спрей, крем, баняға да түсем болды, все. Жарайды, онда кімне бірінші бастайын? Білмеймін, мен әйтеуір. Мынау да жас қой енді, күте алмай отыр ғой, мен күте тұрайын. Жоқ, екеумізге бірдейсің ғой, бірінші бастайтын адам керек та. Қандай спрей таңдайсаңыз, кез келген. Кок. Және де мына бетімізге жақсы береміз. Бұл крем. Мәссаған, шынымен де салқын екен. Иә, салқын болады. Енді бетіңізді осымен шаямыз. Так, сіз енді күте тұрыңыз. Сіз кірім жаққаннан кейін кішкене демалып тұруыңыз керексіз. Ал енді сіз не жасағаныңызды деп едіңіз? Мен анау крем, бетіме крем, сондай заттарды жағамын, маска. Сосын кішкене боянайын деген. Кішкене боянам дегенде бізде қасты ғана бояу бар. Жақсы. Так. Қандай маска таңдайсыңыз? Мен ақты бере бер. Не киеміз? Так, енді сіз күте тұрасыңыз кішкене. Так, сізге бағын жақтым. Енді бетіңізге. Мен сізге барлығы көк дедім ғой. Келіңіз. Өтініш, көпіршіктерін өшіріп қойыншы, бетімізге тығатын болды ғой. Жарайды. Айна беріңізші. Не дейміз? Мәссаған, қандай дейін болып тұр. Қызым, маңың болды ма? Кішкене жата тұрыңыз. Көріп алайын. Болды, мінекей. Айнаны алшы. Так, маған маска жақып бермейсің ба? Қайсы масканы таңдайсыңыз? Маған фиолетовый. Ана кемпір сияқты бірдей болып отырғым келмейді. Айтпақшы қазір. Сіздің маскаларыңызды шешейік. Сіз кішкене күте тұрыңыз. Жоқ, бетіме қия жақпа. Ана апай жақты ғой. Жарайды. Мінекей. Так, енді мынандай жақсырайық. Кремдер жақ болды. Сіз яғни болдыңыз. Болды ма? Жүре ғой қасыға. Сіз күте тұрыңыз қазір. Так, ұзыннан көп рахмет. Барлығы қанша болды?
барлығы так қазір есептейін. Сізде барлығы 30.000 теңге болды. Мінекей. Келіп тұрыңыз Алия бет әлендіру орталығына. Көп рахмет айналайын. Қыз болсайшы. Қазір. Я не болды. Маскамен неше сағат тұрам? 20 минут бойы. Я. Қазір шешіп тастайын. Маскамды бер. Қазір маскаңызды тағып берейін. Маған андай жақпадың ғой. Қазір жағып берейін. Так, мен енді баняға түскім келеді. Жақсы, халатыңызды киіп түсе берсеңіз болады. Жақсы. Вау, я қанша уақытыңыз келсе де отыра беріңіз. Маған басып қояйын. Кішкене отыра тұрыңыз. 5 минуттай, немесе 10 минуттай. Сосын келіп, мынаны басып кетемін. Телефонға ұмытып кеттім ғой. Мен болдым. Сіңгесім екен. Өте сұлу болып кеттіңіз. Әрине сұлу бояусызда. Отыра тұрайыншы. Менде бәрі болған секілді ғой. Мынаны қосып қойсыншы. Мынаны тағып көрейінші. Маған қатты өспейді. Бұны тағып қойым керек. Ана көріп қоймам керек. Ақшам қойды. Не кейіңіз ақшаңыз. Көп рахмет. Кетіп бара жатырсыз ба? Киім шешіп кетпейсіз бе? Жоға, отырам кішкене. Қатты ұрысады екен. Маған бұл жер қатты ұнады. Жарайды. Келесі тағы да келем. Мынауды бетіме тиіп. Айпый. Бетімнің бәрін көпіршік қылып. Болды. Болдым. Не болды? Ештеңе, сіз ақшасын төледіңіз ғой, кете берсеңіз болады. Кетемін ғой. Рахмет айтайын дегенмін, ертең тағы да келемін. Көп өзіңізге де рахмет. Ой, мынау қосылып қалды. Сізге де көп рахмет. Алия бет күтім жасау салонына келіп тұрмыз. Келем. Көріп қоймады. Маған қатты жарасады. Кеттім. Түн батты достар. Енді мен осындай уақытта үйме қайтамын. Так, мұның бәрін өшіріп тұр. Бұның бәрін тексеремін. Егер де достар нешін бұл жерде есігін кілттемей жатыр, нешін есікті кілттеп ашпай жатыр деп ойласаңыздар, бұл жерге ешкім де келмейді. Себебі менің үйімнің арғы жағында охранниктер тұрады, қарап түнге шейін. Ал егер де түсінген болсаңыздар, барлықтарыңызға сау болыңыздар. Видео ұнаған болса лайк басып кетіңіздер.